Күріш алқаптарының тұздылығы жылдан жылға жоғарылап барады. Мамандар топырақтың 25% қатты, 30% орташа тұзды екендігін анықтады. Бұл өнімділікті екі есе азайтады. Сондай-ақ сапасыз тұқым мен ауыспалы егістіктің суармалы жердің тозуы шығымдылықты төмендетіп отыр. Ыбырай Жақаев атындағы Қазақ күріш ғылыми зерттеу институтының ғалымдары осылай деп дабыл қағуда. Өңірден Ағырке Берікбекқызы. Кезінде атағы ақмаржамен әлемге әйгілі болған аймақтағы шаруашылықтар қазір шетелдік сорттарға тәуелді. Көпшілігі тұқымды Ресейден әкелбеген. Мына өздеріңіз көріп тұрған Янтар Камалина, Лидер, Новатор сорттарына қазір соңғы кезде сұраныс жоғары. Ақмаржан ескірді, түрлі өсімдік ауруларының кесірінен шығымдылығы азайды. Жалпы ауа райының қолайсыздығына, топырақ пен судың тұздылығына кез келген сорт төтеп бере алмайды. Мелиоративтік жүйенің тозуы да мол өнім алуға кедергі. Көптеген жылдар бұрын салынған нелер сооружение дейді, солардың бәрі ескірді. Қазылған каналдар болсын, қасықтылар болсын, солар көміліп қалды. Өңірде жыл сайын 70-80 мың гектар күріш егіледі. Орта есеппен әр гектардан 50-60 центнерден өнім жиналады. Бірақ бұл аз дейді ғалымдар. Мұнан екі есе артық өнім алуға болады. Ол үшін топырақтың тұздылығын төмендету керек. Тұқымның сапасына мән беру қажет. Арнайы зерттеулер нәтижесінде қазір егіліп жүрген тұқым түрлерінен 7 ауру анықталған. Ол 5 түрлі саңырауқұлақ негізіндегі ауру болатын болса, оның 2 түрі бактериялық негізде. Айналып келгенде шығымдылықтың төмен түсіріп атқаны, ол сорттың түрі, беті бәрі керемет болғанмен, оның ішінде ауру болса, біз ауру баланы өсірген бірдей боламыз да. Бұл орайда институт ғалымдары өңірде тұқым зауытын салуды ұсынады. Сонда ғана өңделіп, әбден сұрыпталып, сараланған, дәріленген, сапалы біртекті тұқым алуға мүмкіндік бар. Бірақ әзірге тұқымды өңдеумен әр шаруашылық өз айналысып отыр. Супер элита янтар сортынан алған болатынбыз. Енді биыл оны әрі қарай өзіміз тұқым тазалайтын оборудование жаңа Германиядан Петкус зауытына кеп орнатып жатырмыз. Тұқымды тазалағаннан кейін деп түрлі препараттармен дәрілейміз. Ғалымдар топырақ құнарлығын арттырудың да тың тәсілдерін ұсынады. Жаңа технология жаңа мүмкіндіктерге жол ашады дейді. Органикалық тыңайтқыштар дейміз ғой, ешқандай қолданылмайды мысалы. Жоқ қой, наболз деген жоқ мысалы. Көңдер мысалы қолданылмайды. Күріш ғылыми зерттеу институтында мынау жаңағы күріштің қалдықтарынан, қауыздарынан, сабанынан биокомпост жасау. Осы биокомпост жасап, сол биокомпостты топыраққа енгізу. Сол егерде гектарына 2 тонна, 5 тоннадай енгізетін болсақ, онда топырақтың тұздылығы төмендейді. Түрлі проблемаларға қарамастан өңірде күріш егістігінің көлемі азайған емес. Былтыр 81 мың гектарға егін еккен сыр диқандары биыл да сол шамада дән себуді жоспарлап отыр. Облыста агропарк құрылады. Қызылордадан Ағырке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.